сабыр менен төзімнің қалыбысың Рамазан. 11 айда оралған сағынышым Рамазан. Жүректегі иманым қауыз ашқан Рамазан. Жақсылар мен бас қосып, ауыз ашқан Рамазан. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Уалейкум ассалям. Қош келдіңіздер. Ораза құтты болсын. Амин, амин, амин. Бүгін Алашар бағдарламасы бүгін сіздің үйде қонақта. Ойба. Біздің арнаның атынан Құран Кәрім және арнаның төленіндері сіздің отырсыз. Ой, рахмет. Алла разы болсын сіздерге, Алла сауаптан жазсын. Келіңіздер, жоғары шығыңыздар. Ауыз ашайын деп міне сіздерді күтіп отырмыз. Келіңіздер. Оразан қабыл болсын ұстаған жан. Ал бисмилляхи рахмани рахим. Осы оразаға деп өзім ниет қылып, еккен алып келгем құрманы. Әжуа, білесіздер, бағамыздың сүйікті ормасы және зәм-зәм суды да осы оразаға деп сақтап жүрген бүгін ашып, мен сіздерге не бұйырып тұр екен. Олай болса аузымызды ашып алайық, иә? Бисмилляхиррахманиррахим. Айеке, жалпы бүгінгі ауызашар сіздің шаңырақтан бұйырған екен. Енді көптеген адамдардың армандап жүретін бір дастархан десек болады. Өзі бұрын ертеректе сөз болатын, ұлытауға бардың ба, ұлардың етін жедің бе деген. Сол кезде Астанаға қарай, Астанаға бардың ба, айнұрдың етін жедің бе деген заманауи мақалға ұласып кетіп жатыр. Енді сіз көптеген әлеуметтік желілерде дұрыс тамақтанудың бір жолдарын ұсынып жүресіз. Бүгінгі ауызашарға біздің көрермендерге қандай кеңестер айтасыз? Жалпы ораза дегенде ең алдымен оразаға деген ниетті жөндеу керек сияқты. Мысалы үшін көп адамдар анықтау мақсатында ұстайды, иә? Біреулер болмаса сол жаңағы ислами тұрғыдан ұстағанның өзінде шарттарын білмей жатады. Мысалы үшін Аллахтың разылығы үшін ораза ұстадым дейді да, ауыз ашқан кезде оны кептеп тамақ жеп, мысалы үшін ол өзінің денсаулығына өзі зиян келтіріп жатады. Осы мен жақында осы оңтүстік Қазақстанда Шымкентте бір аштықпен емдеу орталығында болдым. Сонда аштықпен емдеу орталығында болғанда мен таң қалғанмын. Біз енді өзіміз аштық дегенге сол арықтау мақсаты сол ғой баяғы. Біз әйелдердің ойындағы тек қана сол арықтау ғана деп қана ойлаймыз. Сол кезде біз жаңағы аштықпен емдеу орталығында біз мақпал болдым, мен болдым. Сол жерде болған кезде мен көп деген дәрігерлердің жаңағы несін естіп, әңгімелерін естіп, оразаның адам денсаулығына қаншалықты пайдалы екендігін сезіндім. Ол аштықпен емдеу орталығында тіпті тамақ бермейді мүлде. Тек қана сумен. Адам жалпы аштыққа 36 күн шыдайды екен тамақсыз. Сумен жүре береді екен, 36 күнге шейін шыдайды. Ағзасында қорек жетеді ғой, иә? Ағзада қорек те соны қамтамасыз етіп тұрады және де адам ашыққан сайын, біз айтамыз ғой, біз айтады, сен ашығам деп ауру болдың, ашығам деп күшің кетіп қалды. Керісінше, біз мысалы үшін алғашқы 2 күн ашыққан кезде мен қатты қиналдым. Кәдімгі аяқ қолым дірілдеп сөйттім де, 3-ші күнде, 4-ші күні, енді мен 5-ші күні шығып кеттім, 5 күнде 10 күн болуым керек еді. 5-ші күнде мен өзім бұрын соңды болмаған өзімнің энергиямды байқадым да. Кәдімгідей күшейіп, әшейінде ұйқым келіп тұратын не жоқ. Өзім жол жүріп келдім Астанаға. Самолеттен түскенде де ерекше бір күш жігермен келдім. Және сосын біз қонаққа бардық. Ешқандай тамақтың иісі менің нәпсімді былай бұзған жоқ. Түк әсер еткен жоқ былайша айтқанда. Сонда айтады, адам 4-ші күн, 5-ші күн ашыққан кезде де мынау адамның денесіндегі зиянды бактерия, микробтың бәрі өз адам тамақ жеген сайын майланып, күшейген сайын олар да сол жайылып жетіп жата береді екен. Адам ашыққан кезде зиянды бактерия да паразиттің бәрі қашады екен адам организмінен. Міне сонда түсіну керек, аштық арқылы кез келген ауру тіпті раққа шейін емдеуге болады екен. Ал енді біз қазір ораза деп ұстаймыз. Оразаны осы пайдалы жағын алу үшін ұстайтын болсақ, біз дұрыс тамақтану керекпіз. Ең бірінші, мен қазір ауыз ашарларда біздің қазақтың пейілі дастарханы деп жатамыз, енді ол дұрыс қой. Дегенмен жаңағы майонез қосылған салаттар мысалы мүлде болмайды. Аш адамға негізінде майонездің құрамында бір сонда артық заттар. Енді майонезде уксус па, әртүрлі химикат заттармен жасалатын дүние ғой. Қаймақ жарайды. Қаймақтың өзі кейде ауыр болып жатады. Себебі қаймақ сүттің таза майынан жасалады. Майлы сүттің майлы қорегі жиналған жиынтықты қаймақ деп айтамыз. Ол бірден ашқарынға сіздің ашқазаныңыз тап таза болып тұрған жерге, енді сіз тап таза ыдысқа келіп майды жағасаңыз қандай болады? Тура сондай әсер алады, иә? Сондықтан өзі ауыз ашқан кезде де жалпы күнделікті таңертең біз сүннет бойынша мысалы бізде таңертең отырып су ішу керек дейді, иә? Міндетті түрде сәресін ішу керек, иә? Міндетті түрде сәресін ішеміз дейді, ол сәресінің өзінде береке бар деп айтады. Мысалы үшін мен сәресінің өзінде мен тұрған кезде бал қосылған су ішемін, құрма жеймін болды. Ешқандай тамақ жемеймін енді, бірақ керісінше тамақты толық қылып жеп алып, көп адамдарда бір қате пікір қалыптасқан, сәресін тойып жемесе қарнымыз ашып қалады деген сияқты. Ол олай емес, адамның нәпсі әлсіз болса, береке ол сәреге сен табақ табақ ет жеп алсаң да, ол сен ауыз ашарға дейін шыдай алмайсың. Ол өзі ниетке, нәпсіге байланысты, иә.
Сол ауыз ашу мен сәресінің арасын тек қана тамаққа жұмсайтын адамдарды көрдім мен. Бұның енді зияндығы, енді айтпаса да түсінікті шығар деп ойлаймын. Кез келген дүниенің пайдалы жағын іздейтін болсақ, әр салмақта қоспайсыз, денсаулығыңызға нұқсан келмейді, әрі сіз сүннет бойынша оразаңызды ұстайсыз, оразаның шан теңіз пайдасын бұл сонда көреміз. Бізде де сол жаңа құрма десе де сол мұсылмандар жейтін тамақ деп қоя салады. Олай емес, бұл құрманың біз шан теңіз пайдасын сезіне алмаймыз. Мысалы үшін мынада С витамині бар деп есептейік, мынада бізде кальций бар деп есептейік, мынада цинк бар деп есептейтін болсақ, ал құрмада осы бүкіл осы біз жемістер ғой, құрғақ жемістер, осы да жиналған мынау барлығында кездесетін жалғыз витаминді сіз құрмадан түгелде табуға болады екен. 100% витаминге құрылған. Сосын жаңа құрманың өзі ауыз ашатын біздің жамағатқа бір енді мен бір кеңесім, жақсы кеңесім. Құрманы тойып жеп су ішкен адам тамақ негізі жақсы жей алмай қалады. Тамақ жей алмай қалады. Тана тойып су жейтін болса, бұның пайдалылығы да керемет. Өзі 30 күн оразаны осы құрманы өте көп жеген адамдардың бетпенесінен көрініп тұрады, беттері тап-таза болып жүздері жатқан. Құрма жеген адамның түрі көрініп тұрады. Білініп тұрады. Иә, өзім байқасаңыз, үнемі құрма жеген, үнемі сонда сумен құрма ішіп жүрген адамдар білініп тұрады. Өйткені мынау кәдімгі сіз витамин, мына сумен жуатын болсаңыз, мынау емес, сіз қоректендіресіз. Бүкіл витаминдер сіздің денеңізге бұл ешқайда кетпейді, бұл денеге сіңеді. Енді қазір жылдан жылға біздің дініміздің дамуымен, осы ғылым мен исламның ұштасуының арқасында қазір дұрыс тамақтану жолға қойылып келе жатыр. Енді біз оразаның қасиетін енді одан сайын шан теңіз пайдасын біле түсеміз деген ойдамыз. Енді бүгін сіздің бір ақынның үйінде емес, бір гастролог маманның үйінде отырғандай әсерде отырмыз. Бірақ шынымен әр адам өзінің денсаулығы өзінікі болғаннан кейін осы жағынан сауатты болған дұрыс деп ойлаймыз. Баяғыда ашаршылық кезін көрген бір әжеміздің әңгімесін тыңдап едік. Сонда ашаршылық бітіп сырттан астық келе бастаған уақыт қой. Сонда балаларымызға сырттан әкелген бидайды қойдың терісін жай жіберіп соған шашып беретін едік. Сонда балаларымыз соны теріп жейтін еді дейді. Сонда бәріміз шу ете қаламыз ғой, енді ақыры сырттан келіп жатса қолдарына бере салмайсыз, оның несін шашып бересіз десек, ойбай, аш өзегіне түсіп кетеді ғой, көзі қарап отырған аш балдар ғой дейтін. Шынымен де қазір 17-18 сағат адамдар аш құрсақ жүреді, жаңағыдай өзінің ретімен тамақ жемесе шынымен пайдасынан зияны болып жатады оразаның. Енді оразаның уақытында денсаулығын түзеумен қатар білген адамдар рухани жетілу жағында ойластырып жатады. Мысалы, мәселен, сіздің бұл тұрғыда не істеп жатқаныңызды білгіміз келеді. Жалпы енді осы ораза айы басталған кезде, жалпы ислам мұсылмандар енді садақа көбірек беріп, сондай бір енді сауап жинап қалсақ деп көп жақсы нәрселер жасалынып жатады. Енді көбінесе осы әлеуметтік желіде ғой, енді біз осы ауыз ашып жатыр, болмаса осындай бауырымыз ауыз ашылып жатыр деген сияқты жақсы нәрсені салсақ, көп адам шу ете қалады. Соны мақтаныш үшін бір жағынан әрине енді бір жағынан қуанасың, енді шын рия болып кетпеуін қатты қадағалайсың да, бір жағынан ойлайсың. Мысалы үшін бізде тойда жүргенін салып жатады, көйлек алдым деп салып жатады, клубта жүргенде деген суреттен көз сүрінеді да, енді оның бәріне қалыпты қарайды. Бірақ бізде мешітте салынған болса, осындай дүниелер болса шу ете қалып жатады. Енді жаңа рия тұрғысынан болса жарайды, түсінесің, ол жағынан емес, сендер мақтаныш үшін осыны істейсіңдер деген сияқты. Бірақ мен ойлаймын, ол кім мақтаныш үшін жасайды, кім шын ниетімен жасайды, ол тек бір Аллаһқа ғана мәлім дүние. Ал енді қайыр садақа дегенді шындығында жария болғанын қатты қаламаймын. Оны айтып, өйткені адамдар сонымен мақтаншақтыққа үйрене бастайтын сияқты деп ойлаймын. Сондықтан бәленге сонша бердім, мынанша бердім деп айтып керек емес па деп ойлап қаламын. Екінші нәрсе, мен осы ораза айы кезінде ойланатыным ауыз ашар беру тәртібі. Менің ойымша сол ауыз ашарды кішкене тыю, кішкене ықшамдап жасау керек па, болмаса осы жағын ойлану керек сияқты деп ойлап жатам. Шынайы сауап алу мақсатында, рия мақсатында емес, болмаса осы жарнамалау үшін, болмаса ей, осы құтылу керек ауыз ашар, мен бермедім ұят болды деген бір нәрсе бар. Қазақта бірдеңе болса ұят болады деп шығады, ей, біздің бергеніміз ұят болады. Сондықтан да осыны кішкене тәртіпке келтіру керек сияқты. Оралхан Бөкеевтің әңгімесін демейді, ана Шерханға айтатын сөзі бар ғой, таудың етегіне қарап қойыңызшыға, біз бар ма екенбіз деген сияқты. Мен көрінем ба? Бізде сондай айналамыздағы қарапайым халықтың сондай бір жағдайлардың осы бір айда әсіресе соның бәрін қадағалап осыны реттеу керек сияқты деп ойлаймын. Қазақстандағы белсенді әлеуметтік қолданушылардың қатарына жатасыз. Миллионнан астам адамға тұрақты түрде ақпарат беру үшін бұл уақытты қалай табасыз? Бұған бұл өзінше бір ізденуді талап етпей ме? Мен өзінше бір ізденуге арнайы уақыт бөлем, көңіл бөлем шындығында да. Өйткені қазір өзі бір түсініксіз нәрсе ғой, қазір жарнаманың уақытсыз дейміз. Әркім қолындағысын жарнамалайды, жарнамалайтын өнім де көп. Сосын қазір бүкіл әлем тұрғындарының қанша пайыз екенін білмеймін, мен ұмытып қалдым, статистика бойынша көп өте семіздікпен күресу үстінде. Сосын бұрын соңында естімеген, мысалы бұрын аллергия деген ауру болған жоқ біздің жас кезімізде, мүмкін бар болған шығар, біз білмейміз.
қазір сонда түсініксіз аурулар өте көп та, түсініксіз өте. Сондықтан мен кәдімгідей ізденем, қараймын шындығында да, өзіме қажет болмаса да мен соны қараймын, зерттеймін, оқимын. Өйткені мен сол әлеуметтік желіге салсам да, шындығында да бір адам болсын деп пайдаланып қалса сондай. Бір қайырымдылық мақсаттарға пайдаланып жатасыз, иә? Қай жағына болсын, енді бір жақсы жағына болса, мен енді мысалы, бізге жарнама ретінде маған шын айтайын, кәдімгідей қомақты ақша ұсынып, осыны жарнамалап алып берсін, мысалы, бір енді көйлектер саласың, андай бұндай саласың, бірақ енді бір салуға келмейтін дүниелер болады, енді атын айтамын деп тұрған жоқ. Жақында ғана сіздің бір әлеуметтік желіңізде бір ауырып жатқан бүлдіршінге қайырымдылық бір акциясы жарияланды. Осын қорытындысы қалай болды, нәтижесі қалай болды? Енді ол баланың өзі 3 жасқа енді толғанына қарамастан 30-дан асқан операцияның басынан өткізген, қазірдің өзінде ана өмірге 3-4 жаста бала болса да әлеуметтік желіні көргенде жақсы біледі, өмірге деген құлшынысы сұмдық ол баланың. Адамдарға күлуі, бүкіл денесі аппаратта тұр қазір. Енді түсінгені мен өзім танымаймын ол кісілерді. Ол бала 3-4 ағайынды, басқа балалар Қазақстанда, шешесі жаңа Оразәлі мен Кореяда жатыр, ақша жинап жатыр енді. Кореяның өзі заңы бойынша, енді Кореяда емделгендерді жақсы біледі емханасында. Мысал үшін, сіз ауыр халде жатсыз, өлім аузында олардың шаруасы жоқ, ақшаңыз біткен күні шығарып жібереді. Оларда және емделу ақысы өте қымбат. Бір күндік ақының өзі олардың айналасына кетіп қалады, бір күндігі ғана. Содан ақшалары біткен, олар операцияға жинап жатыр ақшаны, енді ана емханаға құртқысы келмейді, содан оларды шығасыңдар деп айтады. Ол бала аппаратқа таңулы бала, шығуға да болмайды. Содан кейін бұл баланың шешесінің жан айқайын ресейлік блогерлер оқыған. Мен сол ресейлік парақшалардан көрдім негіз басында. Ресейлік блогерлер сонда дабыл қағып, жинау керек біз деп. Менен таңғалам, енді қазақ тілсің өзіңе тиетіп, елеймін, маған солай көріне ма білмеймін. Астында комментарийдің бәрі өте бір жүректі ауыртатын комментарийлер жазылды 30 тілінде. А біз қазақ тілінде салған кезде өзің ғана бересесің қайтеді. Осы біздің әншілер бір тойдың ақшасын қимайды. Бір енді бір сондай бір жағымсыз нелер жазылады. Содан кейін сол сондай болып жаңағы ресейлік қайырымды ағайын жинап, жаңағы балам больницада қалдырды. Бір 6 сағаттың ішінде мен қателеспесем 7-8 мың ақша жинап берді. Енді ол баланың қазір әлі 100 мың доллардай әлі қателеспесем мойнында қарызы бар, әлі жинау керек. Содан кейін мен жасадым. Енді менде де бір миллиондай адам бар ғой деп. Енді мен қаншалықты нақты жиналғанын білмеймін, бірақ баланың шешесі айтты, сіз салғаннан кейін ақша жақсы түсті, негізі жақсы болды деп айтып жатты. Соны біз енді жаңа сіз айттыңыз, Астанаға бардым ба, Айнұрдың етін жедім ба. Маған өзіме өте көп хат жазады, сіздің етіңіз жегіміз келеді, сіз неге барғымыз келеді деп. Сосын мен жаздым қызықтыру мақсатында. Осылай конкурсқа қатысасыздар да қайырымдылық пікір жазасыздар. Бірақ міндетті түрде ақша аудару керексіз. Жаңа баланың есеп шотына. Және маған өзіме ұнаған адамды мен үйіме жол қаражатын өзім төлеп, өзім шақырып үйге қонаққа шақырамын. Танымал әншілер мен келіп отырасыз деген сияқты бір. Бірақ қатысушылар өте көп болды. 3-4 мыңдай комментарий түсті бізге жеке кіріс алғанда, былай салған кезде. Мен өзіміз, мен директорым есептеп отырды. Шамамен алғашқы 2 күннің өзінде 500 мыңдай ақша түсті. Кейінгі күндерін білмейміз, енді біз оны қадағалаған жоқпын. Өйткені конкурс ортасынан енді өзі 5 күнге деп қойдық. 5-4 күні болу керек. Сонда 5 жасар қыздың несі келді, видео хаты келді. 5 жасар Аяна деген қыз болу керек. Сонда жаңағы Аяна өзінің 2-3 жыл бойы копилкаға ақша жинаған ғой, өзінің 2-3 жыл бойы бүкіл тиындарын жинаған, бір немене жаңа кофенің қабығына ғана, қаңылтырына ғана жинаған, сол қаңылтыр толы ақшасын аударып беріп, Оразәлі ауырмашы деп енді жүректі ауыртатын сондай бір хабарын жолдап, сол Аянаға, ол енді Астана қаласында тұрады екен, одан кейін мамасымен біз сөйлестік. Содан кейін олар Тараз қаласында жол жүріп кетіп, әлі күтіп жүр енді мені шақыртуды. Мен шақырған кезде олар қалада болып жатқан жоқ. Содан кейін ол жаңағы Аяна Қазақстанда болғандықтан енді жол шығыны, ештеңке шығыны жоқ болыпты. Сондықтан ол шығынын бәрін қосып біз Оразәліге жіберетін болып келістік. Сол бұйырса енді сондай бір келет деп жатырмыз. Айтайын деген біреуге қайырымдылық жасау үшін, жақсылық жасау үшін қалтаңның тоқ болуы міндетті емес. Бастысы жүректің кеңдігі деп ойлаймыз. Кез келген адам бар ғой, мына адам өзі шариғатта айтады ғой, жақсы ойла дейді, иә. Жақсы сөйле болмаса үндеме дейді. Адам қай жағдайда да өзінің ниетінен немесе тілінен табады деп ойлаймын. Сондықтан өзің ниетің дұрыс болатын болса, жақсы нәрсе ойлап жүрген болсаң, жаман ойлардан қашқан болсаң, өз жамандық бәле жалап жығылмайды да. Ал енді жаңағы тіл көз деген бір дүние, энергетика деген бөлек нәрсе, иә. Мысалы үшін біз сахнада шығамыз, айтыста отырамыз, айтыстан шыққаннан кейін 2-3 күн мен өзім есімді жинай алмай жүремін, көпке шейін есімді жинай алмай, өйткені бұл сіздің энергияңыз көпшілікке сіз бересіз, иә. Дем салу дейді ғой, иә. Мысалы үшін жаңағы сіз ықыласты фатиханы айтып бісміллах деп суды ішкен болсаңыз, сіз кәдімгідей одан энергия аласыз, дем аласыз, өзіңізге күш қуат аласыз.
Сонда кішкентай балаға да дем салу солай айтып жатады ғой. Енді дем салу дегеннің өзі сол бәле жаладан қорғану деген сөз. Бізде көп айтады, ойбай менің абысыным мен оқытайын деп жүрді. Менің енем маған көзі тиіп кетті, ана көршінің көзі жаман еді, балаға көзі тиіп деген сияқты деген айтып жатады. Сондықтан да жаңағыдай Құран аяттары меніңше. Тіпті жай ғана мына телефонның өзіне бізде айтып жатады, мен оны білмеймін, оны молда шақырам ба деген сияқты. Шын ниеттенген адам үшін қазір әлеуметтік желіге уақыт бар, телефонның бәрін таба алады ғой. Кез келген жерден қарайтын болса, Ықылас Фатиханы қойып қойып, соның аясында баланы ұйықтататын болса, дем салу, осы бәле жаладан сақтану деген сол шығар деп ойлаймын. Айеке, енді жаңа мынау оразаның жылдан жылға ел арасында насихаты күшейіп келе жатыр. Бұған әр саланың өкілдері өзінің қарым-қабілетіне қарай үлес қосып келе жатыр. Өзіңіздің мынау мүмкіндіктеріңізге қалай қандай үлес қосып жатырсыз оразаның насихатталуына? Осыдан 2 жыл бұрын мен әлеуметтік желілерде пост жаздым. Пост жазған кезде өз құлағыммен естіген өзімнің таныс қызым жолдасы екеуі сәби сүйе алмай жүрген жолдасының мүмкіндігі 100%-ға мүмкіндігі бар деп айтқан. Енді шектеулі ғой, 100% деген енді қазіргі кезде 15-20%-бен ер азаматтар мүлде бала көтеру қабілетін айырып қалып жатыр. Сонда 100% деп айтып жүрген, кейін сол қыздың жаңағы аяғы ауыр болып жүргенін көрдім. Сосын мен таң қалдым, сенің жолдасың осындай сияқты деді ғой деп едім. Айтты, сіз сенесіз ба деді, 30 күн оразада деді, 30 күн тахаджудке тұрып дұға қылдым, ораза біткеннен бір айдан кейін бала көтердім деді. Сонда 100%, сонда Алланың берем десе, кез келген уақытта енді кез келген пендесіне беретіндігінің бір дәлелі, иә. Екіншіден мына қасиетті айдың бір қасиетін аша түсетін сияқты. Сіздер өтірік маған шын, Алла көріп тұр, маған 10-15 адам жазды. Сіздің айтқан сөзіңізден кейін біз ораза ұстап сәби сүйдік деген өте көп хаттар келді маған. Сосын былтыр ораза келгенде мен соны қаз қалпында сол хатты тағы жасадым, жарияладым. Тағы жариялаған кезде тағы сондай хаттар өте көп келді. Енді биыл жариялаған кезде сол былтырғы оразадан кейін дүниеге келген балалардың суретін жіберіп жатыр маған. Сіз білесіз ба, мына оразадан кейін біз осындай бала сүймейсің деп айтқан, біз бірақ мына осындай бала көтердік деп. Айтайын дегенім, мынау оразаның көп адам жаңағы ашты тамақтан тыйылу деп қана түсініп жатыр. Бұл тілекті Құдайдың беретін айы ғой. Бұл деген шын айтқан кезде біз көктен сұраған, жерден сұраған көктен түсті деп айтып жатады ғой қазақта. Сондықтан да не тілейсіз, қандай мұқтажыңыз бар, жатпай тұрмай сұрайтын болсаңыз, бұл айда сіздің осы соңыңызға жететініңізге 100% мүмкіндігіңіз бар ай, иә. Біз әшейінде қиналған кезде ана алла деп жатамыз, болмаса қуанғанымыз, ой Аллаға шүкір дей саламыз, болды сонымен кете береміз. Бірақ енді қарап отырсаңыз, біреулер кредит дейді, біреуі балам жоқ дейді, біреуісі күйеуімен дұрыс емес дейді, әртүрлі жағдай болып жатады. Бірақ енді соның бәрін әшейінде сол жылап еңірегеннің бәрін түйістіріп, осы ауылда осы шешімін табатын ай ғой. Қазір міне заманауи бір акция деген сөз бар ғой. Супермаркетте бір телефон акция беріп, біреуін берсең, біреуін алсаң екеуі тегін береді десең, соның алдынан кезекке тұрған адамның қарасы толып қалады. Ал акцияның үлкені осы оразада негізі. Иә, бізде ана жеңілдіктер деген дейді. Мысалы үшін бір қымбат магазиндерге баратын болсаңыз, үлкен сауда орталығында, иә. Мысалы үшін сіз бүгін киген аяқ киімді келген күні міндетті түрде ол бүгін 100,000 болып тұрады, иә. 5 айдан кейін ол жерде 30% жеңілдік пайда бола бастайды. Бір 7-8 айда батсаңыз, сол аяқ өтіп кетпеген болса әрине 60-70%-ға шейін жеңілдік болып жатады. Содан кейін бір күні дүкен жабылатын болды, тіпті өз бағасын алып кетіңдер деген сияқты. Сол сияқты бұл жеңілдіктің жаңағы акция дегенше сондай бір сауапқа батып қалатын, бүкіл дұғаңды, тілегіңді бір әр минутын, әр секундын бос өткізбейтін ай ғой негізінде. Сондықтан да мен айтайын дегенім, осы бізді тыңдап отырған бауырларымыз болса, аға сіңілі әпкелеріміз болса, тіпті апаларымыз кім болса да, иә, қап мен ұстай алмай қаппын ғой, мынау осындай бір керемет ай екен ғой, қап мен осындай бір нем бар еді деп ешқандай өкінбеңіздер. Бүгін ұстап жесеңіздер де үлгересіздер. Бұл сондықтан қиналатын емес, шындығында да қуанатын ай екенін бәрі түсініп сезінсе деймін. Сондықтан да оразаларға қабыл болсын, барша мұсылмандардың алақан жайып отырған дұғаларын Алла тағала қабыл етсін. Бүгінгі аудашар осымен тәмам. Ораза ұстаған мұсылман адамның екі қуанышы бар. Біріншісі ауыз ашқан сәтте, екіншісі ақыретте Алланың жүзін көргенде. Алла елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға осы қос дүниедегі қос қуанышты да нәсіп етсін. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.